Қайырлы күн достар, сіздермен Мери, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін мен сіздерге өзім жылда жауып жүрген атылмайтын аджиканың рецептін ұсынамын. Бұл аджиканы қыста қамыр-ауқатпен жегенге өте дәмді болып шығады. Міндетті түрде осы рецептпен сізде жасап көріңіз. Алдымен біз керек заттарымызды дайындап аламыз. Мен барлығын жуып, тазалап, сыртын ашып дайындап алдым. Бізге осындай қызанақтың етті, тәтті түрі қажет болады. Осы жерде айта кететінім, барлық керек заттарды видеоның астында описание деген бөлім болады. Сол жерден қарап жасап көріңіздер. Тәтті қызыл бұрыш және де сарымсақ, ащы қызыл бұрыш қажет болады. Алдымен біз қызанақтарымызды ет тартқыштан өткізетіндей етіп, майдалап турап аламыз. Міне видеоға қарап мұқият жасаңыздар. болгар бұрыштарымызды да ет тартқыштан өткізетіндей етіп, осындай бөліктерге бөліп аламыз. Барлығын турап алғаннан кейін банкамызды осындай мантоваркаде булауға қойып қоямыз 7-8 минутқа. Және қақпақтарын бөлек суда 4-5 минуттай қайнатып аламыз. Ал достар, біз ет тартқыштан бірінші кезекте сарымсағымызды өткізіп аламыз. Тазалап сарымсағымызды өткізіп алғаннан кейін бөлек ыдысқа салып қоя тұрамыз. Сарымсақты біз соңынан қосатын боламыз. Сондықтан сарымсақты бірінші өткізіп алғаннан кейін ары қарай қызанағымызды өткізуді бастаймыз. Міне достар, видеоға қарасаңыздар, сарымсақты бөлек алып қойдым. Одан кейін сол ыдысқа біз қызанағымызды өткізе бастаймыз. Достар, егер осы жерде менің каналыма тіркелмеген болсаңыздар, лайк басып, подписаться батырмасын басып, каналыма тіркеліп алыңыздар. Алда түрлі рецептермен бөлісетін боламын. Пікір қалдыруды да ұмытпаңыздар. Міне біз қызанағымызды осылай өткізіп алдық. Қызанақтың барлығын өткізіп, қайнататын ыдысымызға құямыз. Қызанақтың барлығын өткізіп болғаннан кейін болгар бұрышында барлығын өткізіп, осы қызанақ шырынының үстіне құямыз. Және де ащы бұрышты да осы ет тартқыштан өткізіп алып, міне достар, осылай барлығын бір ыдысқа құямыз. Достар, осы рецептпен жасап көріңіздер, өкінбейсіздер, тағамдарыңызға қосып жесеңіздер, сіздерге ұнайды деген ойдамын. Міне осылай барлығын құйып алғаннан кейін жақсылап араластырып, оттың астын жағамыз. Қақпағын жауып 30 минуттай қайнатамыз. Сол аралықта араластырып тұруды ұмытпаңыздар. Міне осылай қайнай бастағаннан кейін ожаумен міндетті түрде кезек-кезек араластырып тұрыңыздар. Асы жабысып қалуы мүмкін. Көбігін алмаймыз, алудың қажеті жоқ. Осы кезде оттың астын баяу қойып, осылай арасында араластырып тұрамыз. Отымызды баяу қойыңыздар және араластыруды ұмытпаңыздар. Асы жабысып қалуы мүмкін. Міне біздің 30 минуттан қайнап шықты, қандай әдемі болып тұр түсі. Осы кезде сарымсағымызды саламыз. Міне сарымсағымызды салғаннан кейін араластырып, ары қарай дәміне қарай тұз бен шекерді салып аламыз. Алдымен мен 3 ас қасық тұз салып алдым. Тұзымызды толтырмаймыз. Міне қасыққа қарасаңыздар, яғни горка етпей, қасығымызды азайтып тұз салып шығамыз. Одан кейін шекерді де дәл осылай 3 ас қасық салып аламыз. Ары қарай мен қалауымша лавр жапырағын қостым. Бұл жерде қоспасаңыздар да болады. Және де ірі қара бұрыштан қосып шықтым. Өте керемет дәм беретін болады. Барлық дәмдеуіштерімізді салып алғаннан кейін осылай ожаудың көмегімен аджикамызды араластырамыз және тұзын көреміз. Міне осы жерде маған тұзы аздау көрінді, сондықтан мен тағы да жарты ас қасық тұз, жарты ас қасық шекер қостым. Міне осы кезде өте дәмді болып шықты. Міне лавр жапырақтарын бөлек алып тастаймыз. Яғни біз 3,5 ас қасық шекер, 3,5 ас қасық тұз қостық. Міне достар, өте керемет түсте әдемі болып шықты. Дәмі де керемет болды. Осылай банкаларымызға, буланған банкаларымызға біртіндеп құйып, қақпақтарын жақсылап жауып аламыз. Қақпақтарына ауа кіріп кетпейтіндей етіп, осылай жақсылап бұрап жауып алыңыздар. Достар, мен осындай кіші банкілерге жауып шықтым. Қалауларыңызша 1 литрлік банкіге немесе бұдан да кішкентай банкілерге жапсаңыздар болады. Міне достар, біздің аджикамыз көпшілік айтады, кобра деп те атап жатады. Қатты ащы болмайды, өзіне тән ерекше дәммен сіздерге ұнайды деген ойдамын. Достар, егер сіздерге рецепт ұнаса, міндетті түрде жасап көріңіздер және жақындарыңызбен бөлісіп қойыңыздар. Астарыңыз дәмді болсын.